Енді айналып келгенде, мемлекеттік жүйемен сіздің жаңа көзқарасыңыз, орысша айтқанда убеждениеңіз бұл жерде қақтығысып тұр. Заң алда тұр да, ақыл артта тұр. Өзінің тарихын тегін білмеген қазақ ешқашан да өзінің тілін қадірлемейді. Өзінің ұлтын құндылықтарын қадірлемейді. Олар хайуанға айналғаннан кейін бұл кезде заң бірінші орынға шығады. Дін деген де қазақ не деген? Әдет, құрып, салт, дәстүр деген төрт сөзбенен ұғым беріп кеткен. Олар осы заңды ұғым қып алған. Сізді түсіну үшін адамда бір миында бір қозғалыс болу керек та, переворот сознания болу керек та. Сіздің миссияңыз бір Әл-Фараби, Қожа Ахмет Йассауи деңгейдегі бір миссия деп ойлаймын мен да. Сол деңгейдегі миссия. Олар сондықтан түсінбейді сізді. Хабар келді, бәрібір бұлар заңгерлер, заңға шоқығандар, ол ақылдар қысқа сендер түсінбейді. Иман жоқ, иман жоқ болғаннан кейін оларда заңды бұзды болды. Енді бұны осындай YouTube-тен алдырмас үшін, осы рухани жаңғыру тұрғысында біз енді осы өзіміздің мақсатымызды заңмен бекітіп аламыз. Иманға қарсы шығып тұрмыз ғой деген кезде маған айтты, заманың тазы болса түлкі болып шал деген өз, бұлардың ел биліктің ішінен әзір иманға келіп оны түсінетіндер шыға қоймайды. Соған дейін осыны өз қаруын өздеріне пайдаланыңдар. Кейін ел биліктің ішінен иманды қазақтың ұлтының болашағын ойлайтындар шығады. Сол кездерде бұның бәрі заңның бәрі алып тасталынады да, ол ата жолы деген бұл әлемге қайта осы үстемдік қуатын қазақтың осындай тектіліктің жолы біздің мирасымыз деген әңгіме сол кезде айтылады. Болды. Міне осыған біз келдіріп отыр мені Құдай қаласа. Жаңағы орысшалап айтқанда здравый смысл алда болу керек, здравый смысл. Сондықтан заңды алға қоймай ақылмен шешейік ағайын, ақылға келейік.